Сәлем баршаңызға. Бүгін осындай керемет мерекелік дастарханға арналған салатты жасаймыз. Дәмі ерекше, көрінісі де өте әдемі болып шығады. Каналыма жазылуды ұмытпаңыз. Жаңа рецепттер жайында бірінші болып білетін боласыз. Керек заттың барлығын дүкеннен сатып аласыз, яғни ештеңені пісірудің қажеті жоқ. Осындай охотничий колбаски, яғни жіңішке кішкентай колбаскалар, сыр және чечил сыры. Сонымен қатар корнишоны, яғни майда тұздалған қияр, помидоры. Мұның орнына сіз черри помидорын алсаңыз да болады, және де листья салата. Және осы салатты заправить етуге майонез немесе қаймақ қолдансаңыз болады. Охотничий колбаскаларды қиғаштап, ұзынша етіп турап аламыз. Үлкендігі мынадай қылып алсаңыз болады, яғни қатты үлкен емес, орташа размерде. Сырды да орташа размерде ұзыншалап турап шығамыз. Помидорды да ұзыншалап турап аламыз. Бұл жерде мен тісі өткір, осындай пышақты қолдандым. Суы ағып кетпеу үшін сізге де сондай кеңес беремін. Осындай тістері бар пышақ қолдануды. Корнишоны да ортасынан екіге бөліп қоссаңыз болады, немесе өте майда корнишоны болатын болса, бүтіндей салып жіберсеңіз де болады. Барлық ингредиентті бір ыдысқа салып, үстіне листья салатаны осылай қолымызбен үзіп саламыз. Пышақпен емес, қолмен үзсе өте әдемірек көрінетін болады. Тұз ештеңе салмаймыз, өйткені майонездің және де тұзды қиярдың тұзы жеткілікті болады. Үстіне майонез салып, жақсылап қасықпен немесе силиконды лопатамен араластырып аламыз. Салатымызды тәрелкеге салып, үстіне осындай чечилімізді біртіндеп үгітіп шығамыз, яғни талшықтарға, волокнаға бөліп шығамыз. Бұл өте ұзақ уақыт алатын жұмыс, сондықтан асықпай жасасаңыз болады. Егер чечил қаттылау болса, оны алдын ала 10 минуттай жылы суға салып қойсаңыз да болады. Үстіне осылай әдемі етіп орналастырып, подача жасауға болады. Астарыңыз дәмді болсын.